Assalomu alaykum rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli xalqim, hurmatli el yurtim, biz Astanaga barib, Verxovniy sotda bo'ldik. Jo'g'ri sot qo'y endi qazig'ich aytganda. 16-qaңтар 2023 yili qaңтар o'g'iqasi bo'yicha jazg'izdan jazg'siz 16 yilga sotdalgan Erbol Jumanov bo'yicha isti oldin ala qaror kassatsiyalik soti isti qaror bo'yicha bas tarttı. İşte karamaya koydu. Sol boyunca kaldırdı. 380 bab. Cağı Dastan Adilbay'da osu Erbol öldürdü deyip soğum oyununa cevap koydu. Alayda o yerde köp delildir keltirdi. Cağı Dastan Adilbay'da öldürmegen turasında köp delildir keltirdi. Bunu korkauşısı Jalgas Saparhanova көбүрөк дәлил келтирди. Ондан кейин жагы өзүнүн бауыры Ержан Жуманов ал да көп дәлилдер келтирди. Жана десе со Дастан Адилбай өлүп аткан кездерде жагы Ербол Жуманов үйүндө жаткан туурасында үйүндө жатканда телефон менен башка бирөөлөр менен сөйлөшкөнү туурасында детализацияларды да дәлилге тартты, бирок эч кандай оо дәлилге пысырып та карамады. Сотто жүргүзгөн Баранбай Баранбай Эсенбаев Нурлыбаевич экен. Ошол кыз сотту жүргүздү. Жана десе сот тура Дастан Адилбайга ок тийип жаткан кездерде Ербол Жуманов үйүндө болгон, өзүнүн жанында бир дос менен үйүндө болгон. Анын жеңгеси соган үйүндө болгон кубаттап күбө болуп сөйлөгөн. Onu da eşkanday kualikke onunkinde almagan. Jene de baska da köp dalil dayekterdi keltirdi. Soğan karamastan sottu jağı bir jaktama kılıp özlerinin oyundağınday, özlerinin akıllarına ne gelse sonmanın sottu jağı kayttan jawap özünün burunusunda kaldırdı. Endi osu Erbol Jumanovtu sottap turgandan karagan kezderde biz bilemiz endi жүйөнүн жагы баягы зыялы адам каумдар бар го жагы аталарыбыз солар атылып кетип аткан кездерде туура осындай колданыш болгон го бекерден бекер камап жиберүү бекерден бекер апарып атып тастоо канча ортамыздан жылдыздарыбызды канча ортамыздан сабаттуу адамдарыбызды мына орустар репрессия кезинде атып тастады. Қазір енді біздің қазақтың басына репрессия жүріп жатыр. Біз енді осы репрессияны жүргізіп жатқандарды мен қазақ деп айта алмаймын. Репрессияны жүргізіп жатқандардың олар қазақ емес. Бұлайша айтқанда олар қанша ренжісе де басқа болса да мен қазақ емес екендігін айтамын. Неге дегенде олардың шешелері ойнастан туған болу керек. Егер де қанында таза қазақ болса, олардың жаны ашитын еді. Олар жа қазақ қазаққа бұндай дұшпандық, ондай жауыздық қыла алмайтын еді. Олардың шешелері ойнастан туылған сияқты. Бірақ туылған сияқты емес, нағыз сондай болып тұр да. Неге дегенде бұлар қазақ емес, қазір қазақтардың үстінен сондай бұлтты, қара бұлтты үймелетіп, сондай бала шағаларын шырылдатып қамап қойып, бала шағаларын шырылдатып жақ атып тастап, я болмаса әке шешелерін шырылдатып атып тастап, мінекей залиния дейміз, жаңа мостан түсе берген кездерде уерини деген магазин бар. Тура соның алдында баласына ас беріп бізді шақырды. Біз енді құран оқуға шақырғаннан кейін бардық. Сөйтсек ол кісілерде я қыз жоқ екен, я бала жоқ екен, жалғыз ұл екен де. Сол жалғыз ұлдың бетіне қарап, жалғыз ұлдан үміттеніп отырғанда үмітін басқашала қылып жаңағы баласын атып тастады. Кім атып тастады? Осы жүйедегілер атып тастады да. Олар қазақ емес. Мысалға қаншалықты біз қаңтар айынан бері біздің қазақтар қинау көріп келе жатыр. Қаншалықты қаңтар айынан бері біреусі бар бір көзін ойып алған, сол бір көзін ойып алғаннан кейін бір бала қолға түсті, оның екінші көзіне қайнап тұрған ыстық су құйып жіберген. Бұндай қинаулар жаңағы кезінде мынау репрессия кезінде бұндай қинаулар болмаған. Бұндай қинаулар қазір болып жатыр. Неге дегенде қазақтың басына күн туды, қазақтың басына қара бұлт үймеледі. Қара бұлтты бұл қазақтар үймелетіп отырған жоқ.